Армысыздар, бүгін диалог бағдарламасының мерекелік шығарылымы студиямызға Астана қаласындағы Еуразиялық гуманитарлық институтының оқу және ғылыми жұмыс жөніндегі проректоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Қадыр Әбілжанұлы Ахметов келіп отыр. Қадыр Әбілжанұлы, қош келдіңіз. Нұрсұлтан Назарбаев қазақ еліне қиын кезде басшылыққа келді. Қазір біздің мемлекетіміз үйренуші елден үйретуші елге айналып отыр. Бұл мемлекеттің осылай алға басуында елбасының еңбегі орасан зор екені белгілі. Нұрсұлтан Назарбаевтың саясаттағы стратегиясы мен тактикасы жайлы не дер едіңіз? Енді бұл біз мынау тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын қарсаңында отырмыз. Осы ретте елбасының осы 25 жыл тәуелсіздіктің 25 жылдығында айтылған кезде мынаны айтар едім. Тәуелсіздік пен елбасы бұл егіз ұғым болып айналып, егіз ұғым айналып кетті. Осы тұрғын алғанда ол кісі алдымен сол стратегиялық жоспарды жасап алды. Өздеріңіз білесіздер, кезінде Қазақстан 20-30 деген бағдарлама болды. Міне бұл нағыз стратегиялық мақсат еді. Стратегияда Қазақстан зайырлы ел, ашық экономикасы бар, нарықтық экономикаға негізделген экономика құру біздің алдымыздағы стратегиялық жоспар еді. Мұны елбасының көздегені осы болатын. Сонымен қатар Қазақстан демократияға негізделіп, барлық елдермен дұрыс қарым-қатынаста болып, көп векторлы сыртқы саясат ұстап, оның ішінде елде ашық экономика орнатып, кәсіпкерлікті дамытып, тек қана бір ғана меншік емес мемлекеттік, көп меншікті, көп оқылатты сол экономика құруға бағытталған болатын. Міне осы стратегиялық жоспарды 25 жылдың ішінде елбасы бірте-бірте сол тактикалық істерге, тактика дегеніміз ол енді сол бір аз уақытқа арналған жоспарлар болады. Оның ішінде белгілі бір мерзімге, бір жылға, екі жылға, үш жылда осындай не жасауымыз керек, осы мәселелерді қолға алып, жыл сайын әр қадам сайын белгі бір дәрежеде жетістіктерге жетіп отыр. Енді оның ішінде әлгінде өзіңіз айттыңыз, біз үйренушіден үйретуші елге айналдық деп. Шынында да солай. Біздің көршілеріміз, жалпы мынау ТМД елдері барлығы біздің елдің сол осы уақыттың ішінде қарышты қадамдарын бәрін мойындады. Көбірек жағдайда мына экономикалық реформаны іске асыруда, демократияны ілгерілетуде, жаңа ашық қоғам орнатуда біздің ілгері кеткенімізді олар мойындады. Осы жағдайды айтатын болсақ, өздері сол дүниежүзілік саясаткерлердің бағамы, ол біздің тек қана іштегі емес, олар осы Қазақстанды Орталық Азиядағы осы 25 жылдың ішінде алдын қатарлы елдің қосылғандығын толық айтып отыр. Оның өзі мысалдары көп. Мысал үшін айтар едік, жыл сайын болып өтетін біздегі экономикалық форумдар. Мынау ТМД елдерінің басшыларының әрқашан кездесулері, осы Астанада және басқа қалаларда болып жататын экономикалық кеңестер, осының барлығы сол біздің осы 25 жылда, ширек ғасырда қол жеткен табыстарымызды паш ететін дүниелер. Егер біздің табыстарымыз болмаса, егер бізде белгілі бір жетістіктер болмаса, біз оларды шақырып, өз тәрбие жүйесімен бөлісе алмаған болар едік, солай емес пе? Осы жағдайдың өзі бізде көп мәселелерді сол алға басқандығымызды көрсетеді. Елбасы бүкіл дүниежүзі елдерінің басшыларының қандай да үлкен саммиттеріне әлғарақшан шақырту алады. G20 деген бүкіл үлкен ірі державалардың бас қосуларына сол біздің елбасыны шақырады. Әсіресе біздің сыртқы саясаттағы жетістеріміз, ядролық қарудан бас тарту, осы бағыттағы істерін бүкіл дүниежүзілік қауымдастық қолдап отыр, мақұлдап отыр. Осы біздің сыртқы саясаттағы біздің елбасының стратегиясының дұрыстығын көрсететін жағдай деп ойлаймын. Сыртқы саясатты жүргізу ол енді елдің ішкі жағдайының тұрақтылығын қамтамасыз ету болып табылады. Жалпы сыртқы саясаттың өзі біздің ішкі бейбіт саясатымыздың жалғасы деп айтуымызға болады.
Оның ішінде біз көп ұлтты ел болғаннан кейін сол толеранттық сананы қалыптастырып халқымызды халықтар ассамблеясын құрып міне осы елдегі тыныштықты орнатып тек қана сол уақытта біз барлық реформаларымызды ойдағыдай жүзеге асырып біздің өзінің стратегиялық мақсатымызды орындаймыз деген сол елбасының қағидасы міне осы қағиданы орындалып жатыр жүз тапсырмасы да нұрлы жол бағдарламасы да міне осының нақты көріністері деп ойлаймын қазір халық осы істерге сеніммен қарайды алдағы уақытта мақсат осы қазақстанның тәуелсіздігін баянды етіп алдағы үлкен мәселелердің төңірегінде әлде де қыруар жұмыстарды жасау керек оны әрқашан біздің президентіміз нұрсұлтан әбішұлы әрқашан айтып отырады халықтың есіне салып отырады ол кісі осы экономиканың да сыртқы саясаттың да ішкі саясаттың да тамырын басып әрқашан да дер кезінде қажетті шешімдерді қабылдап отырады міне бұл біздің алға басуымыздың кепілі деп ойлаймын осы 25 жылдың ішіндегі алдағы міндеттерді қоса алғанда осы біздің тәуелсіздікті аңсап егемендікке жету жолымыз енді ұзақ осы біздің төл тарихымызда әлі де болсын зерттелмеген қандай тұстары бар енді бұл тәуелсіздік деген ең басты ұғым тәуелсіздік деген бұл енді былайша айтқанда ол тек қана жай айта салатын сөз емес мұның терең мағынасы бар дүние жүзінде сол сол 150-ден астай мемлекет тәуелсіз мемлекет бар халық этностардың саны 200-ден жуықтай артық жуықтайды бүкіл дүние жүзінде қарайтын болсақ соның бәрі тәуелсіз емес 2000-нан астам этнос неше түрлі халықтар бар оның барлығының мемлекеттілігі жоқ оның ішінде тәуелсіз мемлекеттілік жоқ міне осы жағдайды қарастыратын болсақ бұл тәуелсіздік біздің халқымызға берген үлкен сол тәңірдің сыйы дейміз оның ішінде осы біздің елбасының үлкен сол орасан сол қайраткерлік еңбегінің арқасында болып отыр дейміз сондықтан бұл бірден аспаннан түсе қойған жоқ кейбіреулер ойлайды мынау тәуелсіздік ол белгілі бір жай белгі күндерді бола қалған дүние деп олай емес ол біздің халықтың ғасырлар бойы арманы еді қарлар бойы бірнеше сол ерте заманнан бергі сол күресінің нәтижесі деп ойлаймын бұл үлкен санасы бірнеше салпынысы болды бұл тәуелсіздіктің жолындағы қаншама құрбандық болды қаншама біздің халық қосылған сол тәуелсіздік жолында құрбандыққа барды міне осының бір өтемі қазіргі біздің күніміздегі бейбіт өмір тәуелсіздіктің баяндылығы осыны еш уақытта ұмытуға болмайды жалпы тарих ғылымы бұл жағынан халықтың алдында біраз дүниеге берешек оны әлі де тереңдетіп зерттеуіміз керек ұлт азаттық көтерілісін жалпы халықтың мынау тәуелсіз елдің санасын қалыптастыру бұл да үлкен проблема мәселе осыны тарихи тұрғыдан қалай қарастыруымыз керек осыны бұл да біздің ойланатын жағдайымыз біз әлде де сол бұрынғы өткен қоғамның сол санасында соның сол сананың саршақтары қалып біз әлде де өткенді аңсайтын жағдайларымыз да болады кейде бірақ дегенмен тәуелсіздікті торлы етіп оны баянды ету жолында үлкен қиындықтар да болады әлі қиындықтар бар 25 жылдың ішінде көп жетістіктер жеткізіп отырмыз ғой ал енді алдағы міндеттер одан да зор болып тұр сондықтан бірден сол әлгі ашық қоғам орнатып оны кәдімгі баянды ету жолында әлі де қиындықтардың болатыны сөзсіз соны жеңе білу оны халық бір тұтас болып қазақстан халқы болып сол құру ең басты міндет тек қана сол уақытта біз бір жұдырықтай болып құралған этнос болып осы мәселелерді жеңе аламыз және жетістікке жете аламыз деп ойлаймын желтоқсан оқиғасы туралы толық зерттелген жоқ деп жатады бұл турасында қазақстандық ғалымдар не істеп жатыр екен осы туралы бір әңгімелеп берсеңіз желтоқсан бұл енді біздің тарихымыздың өте бір күрделі күндері болды ол енді кезінде тоталитарлық қоғамның ескінің кеткісі келмей жаңаның бастау алатындай жағдай еді әрине бұл жерде енді толыққанды бір ғана мәселені басын ашып айту өте қиындау
Өте күрделі құбылыс болды. Бір нәрсені айту керек. Бұл халықтың сол кезде қайта құруға сеніп, демократиялық, ашық қоғам орнатуға деген көзқарасы соған лайықталған кәдімгі соны өздерінің бойына қуат қылып, шын бізді тыңдайды екен сол кездегі партия ең басты күш болды ғой саяси. Сол біздің айтқанымызды айтады екен, солған сенет өздері сондай бір жастардың бір ұмтылыс бұлқынысы болды. Себебі бәр трибунадан сол кезде ашықтық туралы, жариялық туралы, демократия туралы сөз көп болды ғой. Ал енді іс жүзінде осы қалай болу керек? Неге біздің сөзімізді тыңдамайды? Неге біздің өз ішімізден осы республиканы басқаратын адам жоқ? Бір ғана мәселесін айтайын. Неге біз осы күнге дейін өзімізді өзіміз басқаратын жағдайға жеткен жоқпыз деген сол бір ерекше сондай бір ой сезім, сол серпілістен шыққан дүние. Бүкіл СССР одағы, кеңес одағы ол кезде мұндай әлі ешқай жерде бас көтеру болған жоқ. Қазақстанда ғана. Әлгінге дейін сол мынау басқа елдердің тарихында оны көп айта бермейді. Басқаларды айтады, Кавказды айтады, Прибалтиканы айтады. Алшынды айтқанда ол кездегі бірінші серпіліс алғашқы осы бас көтеру Қазақстанда болған еді. Оның өзіндей объективтік себептері бар. Бұл кездейсоқтық емес, кездейсоқ деп айтуға болмайды. Жастар арасында сол жаңалықтың жаршысы болып отырады. Неге олар алаңға шықты? Неге олар осындай өзінің талабымен талап қойып, неге біз өз елімізді, өзіміздің азаматтарымыз, тұлғаларымыз басқара алмайды деуі заңды кәдімгі талап еді. Ал бірақ сол ескіше бұрынғы дүниені әлі сақтап қаламыз ба деп ойлаған ескі күштер, сол партияның бұрынғы ескі саясаты осы жерде үлкен қателік көрінді. Оны күшпен таратып, осындай үлкен зардапқа келген жағдай болды. Ол кезде психологиялық жағынан елге, халыққа өте ауыр дейді. Ол енді біздің көз алдымызда барлығы. Бұл енді сол жүргізіліп отқан саясаттың қалай бұрмаланып отырғандығын, сол кездегі солағы тоталитарлық жүйеде әрі өмір сүргісі келмейтіндігін халықтың соны көрсетті. Осы мәселеден, осы уақиғадан көп нәрселерді аңғаруға болады. Бұрынғысынша сол орталық қана шеше бермей, сол республиканың өзінің кәдімгі бір құқығы барлығын көрсететіндей бір көрінеді. Әлі желтоқсанның жаңғырығы әлде де сол зерттелу керек. Мен Астанада өткенде үлкен ғылыми конференция болып өтті. Онда біраз мәселелер қаралды. Бірте-бірте бұл енді халықтың санасында, жадында халық еш уақыт ұмытылатын емес. Бұл тарих біздің Қазақстанның жаңа қазіргі заман кезіндегі тарихының бір құрамдас бөлігі. Оны айналып өтуге де, оны ұмытуға да, оны жазбай жоқ, болған жоқ жайғана қарап өтуге тағы да болмайтын не. Бұл өте күрделі құбылыс. Бұл енді тәуелсіздік бір алғашқы бастауы соған сол жолында күрестің жаңа заманда, жаңа жағдайдағы күрестің бір көрінісі деп қарастыруымыз керек. Биыл тәуелсіздігімізге 25 жыл толады. Осыған орай ғалымдар сырт мемлекеттерге сапар шегіп, зерттеулер жүргізді ме, осы жөнінде бір әңгімелеп берсеңіз, және әлем мұрағаттарынан өткен тарихтан құнды дүниелер тауып, соны әкелуге мүмкіндік туды ма, осы жөнінде бір? Енді кезінде елбасының бастамасымен мәдени мұра бағдарламасы жасалған болатын осы ғасырдың басында. Міне сол мәдени мұраға байланысты біз көптеген жәдігерлерімізді, көптеген деректерімізді шетелдің мұрағаттарынан алынып келінді. Олар сол әр елдің сол архив мұрағаттарында жатқан, соны осы қазіргі кезде оны тарихи зерттеулерде соны айналысқа түсіруге сондай қазір үлкен фонд жасалды. Ол осы қазіргі 20 тонды Қазақстан тарихын жасауда осылай қолданылуға түседі деп ойлаймын. Ал енді екінші мәселе айтып отқаныңыз, ол 25 жылдық Қазақстан тәуелсіздігін көрсету, оның тарихын көрсету, көп елдердегі елшіліктің ұйымдастыруымен, басқа да сол белгілі бір шақыртулары бойынша қазақ
Қазақстанның ғалымдары шетелге шығып, өздерінің мүмкіндігінше оны насихаттау жолында, қай елде болмасын. Бірақ енді мен дәл қазір басты кейбір фактілерді айтылмаймын, бірақ Қазақстанның дүниежүзіндегі сол 25 жылдық дүниежүзінде насихаттау басқа елдерде. Ол белгілі бір жоспармен жүргізіліп жатыр. Ол біздің ел үшін керек, және қазір Қазақстанды бүкіл дүниежүзі танып біліп отыр. Біздің елбасының саясатын, Қазақстанның табыстарын, Қазақстанның қай жерде екенін, қай ел екендігін, бұрын еш уақыт оны естімеген болатын болса, қазір біз белгілі дәрежеде дүниежүзілік қауымдастықтың бір бөлігіне, белгілі бір объектісіне, субъектісіне айналып отырмыз. Үлкен дүние, бұл 25 жылдың ішінде жеткен қолтасы, үлкен біздің қол жеткен табысымыздың бір дейміз. Біріккен ұлттар ұйымының трибунасына елбасымыз өз мемлекеттік тілде сөз сөйлеп, білесіздер. Ол кісінің сол дүниежүзілік қауымдастыққа жасаған үлкен-үлкен сол ұсыныстары дүниежүзінде қолдау тауып отыр. Әсіресе тағы да қайталап айтам, ядролық қарусыздану мәселесінде. Осы жақында мынау Жапонияға, Оңтүстік Корея жасаған сапарында елбасы ол мәселеге тағы да үлкен назар аударды. Міне Жапония сол ядролық қаруда үлкен зардап шеккен ел. Осы тұрғыдан олар бізді жақсы түсініп, елбасының бұл саясатын қолдап отыр. Мынау кейкі батырдың сүйегін елге қайтару үшін қандай ауқымды іс атқарылды? Енді бұл үлкен дүние. Кейкі батыр бұл жай ғана бір тұлға емес, сол кездегі қазақтың ұлт азаттық күресінің басшысы болған, соның үлкен бір соған үлкен серпіліс болып, соны бастаған үлкен өжет, үлкен қаһарман, үлкен тұлға. Оны жасауда осы мәдениет министрлігі біздің үкіметтің басшылығымен оны алуға қол жеткізілді. Ол ретте мынау Алматыдағы мемлекеттік музей көп істер атқарды. Мынау шетелдік венгрия ғалымдарымен келісіп, оны кәдімгі ғылыми түрде дәлелдеу, оны кәдімгі ғылыми түрде тұжырымдамасын жасауда үлкен істер жасалып жатыр. Тек қана ол басталып кеп осы солай екен емес, оны ғылыми жақтан дәлелдеп, оның барлығын экспертизін өткізу керек қой. Міне осы шаралар жасалып жатыр. Енді алдағы уақытта мынау үкіметтің сол шешімімен үлкен сол мавзолей орнатылатын болады деп ойлаймын. Енді ол қай кезде болатынын маған онша белгісі жоқ, сол Торғай жерінде. Сол енді сол жерде ол кісіге үлкен ескерткіш қойылатын болу керек. Бұл да бір кәдімгі біздің азаттықтың үлкен символы сияқты бір дүние. Енді осы жерде тағы бір мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Осы мектептердегі тарих пәні оқулықтарының сапасы жайында не айтар едіңіз? Бұл тарих оқулығының мәселесі бұл бірнеше рет талқыланып, жұрттың сол сынына түсіп жатқан дүние. Қазір қандай жағдайда? Қазір былай енді. Оқулық жазу ол оңай дүние емес. Оқулық жазу үшін үлкен уақыт, үлкен дайындық керек. Және ол оқулық жазуға мынау ұстаздарды, ғалымдарды сараптай білу керек. Академиялық дәрежедегі ғалымдар, мысалы, үлкен ғұлама ғалым болуы мүмкін, бірақ ол оқулық жазу қолынан келмеуі мүмкін. Ол енді оның ғалымдығын, немесе оның талантын, оның сондай ерекше қабілетін жоққа шығару емес. Ол мынау оқулықты жазуда ең бірінші оны білетін, оның ең басты қару, ең инструментария, ол оның үлкен методологиясын білу керек, әдіснамасын білу керек. Және сол мектептің сабақ беріп, мектептің жағдайын, баланың ерекшелігін, оның психологиялық ерекшелігін, оның сол оқулық жазудың педагогикалық ерекшелігін, методикасын білетін адам болу керек. Және оған үлкен біраз уақыт берілу керек. Бізде бірлер кейде, мен енді өзім білетінімді айтайын, заказ беріледі, кейдесі адамда жазып кететін жағдайлар болады. Сондықтан бұл жерде үлкен сұрыптау жүргізіліп, мемлекеттік деңгейде шешілу керек. Мысалы, мен совет заманында айтайын, үлкен-үлкен оқулықтар болды тарихта. Орта ғасыр тарихы, ежелгі дүние тарихы, СРО тарихы әрқыласының сонда соның авторлары ерекше сондай бір дайындықтан өткен, одан кейін олардың жазған дүниелері жыл сайын өзгере бермейді, белгілі бір қалыпта, белгілі бір концепцияға жегін негізделген оқулықтар болатын.
Мені біз өткенде тек бәрін жоққа шығара өлмей, сол өткен жағдайда біз қалай жасадық. Соғанда кішкен мән беріміз керек. Оған үлкен конкурс жариялану керек ба, осында үсінде дүниелер бар. Бұл тек қана кездейсоқ. Біреуге бердік, бізге соларға тапсырыс берілді, солай жазат деген онымен шектелмейді. Егер дұрыстап, жақсылап, конкурс жасап, объектив түрде, соған комиссия қаралып дейтін болса, бізде оқылып жазатын ғалымдар, әдіскерлер бар. Мысалы, өзі біздің институтымызды Бауыржан Сапаров Сәрсекеев деген осы оқылып жазудан докторлық қорғады. Ол ғалым мынау Мәскеуде, Санкт-Петербургте, Киевте солдың оқылық тарихи оқулығын жазатын мамандармен кездесіп, олардың оқулықтарын саралап, өзінің кәдімгі ой елегінен өткізіп, бірнеше мақала, бірнеше сол конференцияға қатысып, әрқашан осы мәселемен тығыз байланысып жүр. Бірақ Сәрсекеев бір рет сол 6-шы сыныптың оқулығын жазуға қатысты. Одан кейін енді оған үлкен тапсырыс беріліп жатқан жоқ мысалы. Мен енді бірақ мысалды келтіріп отырмын. Мен білмейтін басқа да сондай адамдар бар шығар. Жалпы оған үлкен бір мемлекеттік тұрғыдан талап қойылып, осында адамдарды іздестіріліп, сол осыған үлкен мән берілген дұрыс болады. Және ол қазір беріліп жатқан ескертпелерді ескеру керек. Жыл сайынғы тестке байланысты, ОБТ кезіндегі бір қателіктерге байланысты ылғи сол ескертулер, сол бір қателіктер тауып жатады ғой. Оған жай ғана қарамай, оны кәдімгі ескеріп, оның мәнін оның себептерін қарастырып, осыны қолға алу керек деп ойлаймын. Қадыр Әбілжанұлы, осымен біздің сұрақтарымыз тәмам. Сізге тамаша әңгімеңізге көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызда жетістіктер тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.